Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы ойынға дайын кейіпкерлерді жүктеу, спрайттарды пернетақтамен қозғалту және басқару. Мақсатына сәйкес бүгінгі сабақта үйренетініміз кейіпкер қозғалысын программалау, ойынға дайын кейіпкерді жүктеу, пернетақтадан кейіпкерді басқаруды үйренетін боламыз. Мен спрайт дегенде анықтама бере кететін болсам, спрайт ойындағы графикалық нысандар, көбінесе кейіпкерлер. Әдетте спрайттардың программалық кодтағы графикалық примитивтер сияқты суреті салынбайды, олар алдын ала жасалады. Оларды біртұтас экран ретінде манипуляциялауға және жылжытуға болады. Спрайт әртүрлі сипаттары және әдістері бар нысан ретінде қарастырылады. Мысалы үшін ені, биіктігі, түсі және тағы басқа. Яғни мен фон ретінде алдым ойынға. Мына спрайт міне осындай қимыл қозғалыстар жасап, міне байқап отырған болсаңыздар, осындай қимыл қозғалыстар жасайтын болады. Одан кейін бұл спрайттар біздің мына Programs Python 3832 деген папкамызда, яғни біздің программа коды орналасатын. Мысалы мен анимация спрайты пай дедім. Менің программа коды осы файлда сақталған. Демек, осы папкада орналасу керек. Міне барлық менің спрайттарым осы папкада орналасу керек. Міне қайталап көретін болсақ, мені қандай қимылдар жасайды екен. Мынау фон деп айттым, яғни осындай дайын кейіпкерлерді біз спрайттар деп айтамыз. Ал енді программа кодына кірісейік. Міне мынау осы спрайтты қозғалтуға арналған, яғни код. Яғни walk right, оңға жылжу, оңға қозғалу немесе. Ол үшін мен walk 1, сол сияқты 2, 3, 4, 5, 6 деген суреттерді әкеп осы жерге қойдым. Тік жақша ішінде, байқап отырсаңдар. Тік жақша ішінде, яғни осы суреттер бірінен соң бірі қайталану арқылы спрайттар жаңа өздеріңіз көргендей қозғалысқа келетін болады. Келесі walk left, яғни бұнда мен енді шынын айтсам, солға қарай жүретін спрайттар таппадым, интернеттен қарадым. Сондықтан мен мынау атака жасайды дейді, оны аттак деп қойған, атака жасайтын, яғни қолындағы найзасын қимылдататын суретті қойып отырмын. Яғни аттак 1, 2, 3 және 4 деген мынау суреттер қойылып тұр, спрайттардың суреттері. Одан кейін ол тұрып тұрған кезде, мына фон. Фонды мен BG деген сурет бағана айттым, мына фон болады деп. Осы суретті қойдым, яғни pygame image load командасы арқылы. Сосын ойыншының мен ешқандай пернетақтадан пернені баспайтын кезде ол қандай қалыпта тұру керек біздің спрайт. Яғни player stand деп алдым да pygame image load idle 2 png дедім. Яғни осы сурет болатын болады. Егер ол қимыл қозғалыста болмайтын болса, яғни пернетақта басылмайтын болса. Сонымен мынау команда бізде pygame time clock деген команда, яғни бізде кадрлардың жиілігін көрсетеді. Келесі енді программа ашайық, сөйтіп қалай шыққанын көрейік. Анимация спрайта деген ашамыз файлды. Мұны осы жерде қарап отырсаңдар, мен программаның кодын жаздым. Енді орындап көрейік.
мынау біздің фонымыз, мынау біздің спрайтымыз. Солға жылжытып көрейік. Яғни айттым ғой жаңа, солға жылжитын сурет таппадым. Сондықтан ол солға жылжиды, бірақ атака жасап жатыр, атака жасап жатыр. Қолындағы найзасын қимылдатып жатыр. Алға жылжиды. Және секіре алады. Алға жылжиды, артқа жылжиды. Байқадыңдар ғой. Міне осы. Яғни программамыздың коды, түсініктеме бере кететін болсақ, импорт PyGame, яғни PyGame кітапханасын қосу, оны білеміз, инициализациялау, сосын display win бетінде PyGame display set моды 1600, яғни X өсі бойынша 1000, Y өсі бойынша 600 нүктеден тұратын win беті. Аты терезенің MyGame деп аталады. Жаңа мына кодты таныстырып өттім. Clock, PyGame, time, clock деген жерге дейін. Ары қарай өткен сабақта айтып түсіндірген едім. Демек 50-ден 300 деген нүктеден бастап біздің жаңағы спрайтымыз шығып тұрды. Оның биіктігі 80, ені 70. Speed 5, яғни жылдамдығы. Егер ол секірмейтін болса, is jump, яғни секіру. False man қабылдап тұр. Ол секірмейтін болса, онда jump count 10-ға тең. Солға қозғалмайды, оңға қозғалмайды, anim count 0-ге тең. Және draw window деген ішкі программаны шақырып отырмыз. Өйткені біз қимылдаған кезде ол өте көп әрекеттер жасап жатыр ғой. Соның барлығы жаңағы ішкі программамен басқарылу үшін біз draw window деген ішкі программаны шақырып отырмыз. Сонымен жаңағы секіретін жері, оны өткен сабақта айттым. Сонымен draw window ішкі программасын шақырып, PyGame display update, яғни экранды жаңарту. Сонымен PyGame quit. Сонымен программамыз аяқталды. Ойларыңды тұжырымдаңдар. Яғни топтық жұмыс бүгінгі таңда жасөспірімдер арасында қандай тақырыптағы компьютерлік ойындар ерекше сұранысқа ие? Себебі не? Талдаңдар, мысалдар келтіріңдер. Жұптық жұмыс компьютерлік ойындардың пайдасы мен шектен тыс ойнаудың адам ағзасына зияны жайлы өз ойларыңды тұжырымдаңдар. Компьютерлік ойындарды ойнауды ұнататын құрбыларың мен достарыңа денсаулығына зиян келтірмей ойнау ережесін ұсыныңдар. Жеке жұмыс компьютерлік ойындар жақын болашақта қалай дамиды деп ойлайсың? Болжам жасап, болжамыңды негіздеп бер. Компьютерлік анимация дегеніміз не? PyGame'де кейіпкерді қалай қозғалтады? Түсіндір. PyGame Time Delay функциясының қызметі не? Қазақстанда түсірілген қандай анимациялық мультфильмдерді білесің? Ойын терезесінде кейіпкерлерді өшірудің мақсаты не? Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.